Мемлекет елге жастағы азаматтарды жұмыспен қамтуға көмектеспекші. Бұл үшін Еңбек министрлігі күміс жас жобасын іске қосқалы жатыр. Оған зейнетке шығуына 2 жыл қалған қазақстандықтар қатысады. Бір жыл бойы мемлекет оларға төленетін жалақының тең жартысын субсидияламақ. Жобаның жай жапсарын әріптесім Саят Ермек айтып беруге дайын. Саят, кеш жарық, сонымен жаңа бағдарламаның шарапатын кімдер көре алады? Кешарға сел, я, Қазақстанда 55-64 жас аралығында 1 миллионнан астам азамат бар екен, олардың 55 мыңы ресми жұмыссыз, ал басым көпшілігі еңбек шартынсыз, яғни бейресми жұмыс істеуге мәжбір, өйткені егде жастағыларды көбі жұмысқа алғысы келмейді. Еңбек заңнамасына сәйкес, жасына байланысты, жынысына байланысты, басқа да себептерге байланысты дискриминацияға жол берілмейді, тыйым салынған деп айтқанымызбен, кейбір жерлерде, мысалға, жұмыс берушілердің тарапынан жасырын дискриминацияларын түрлерін бар екен, оны жоққа шығыруға болмайды, ондай проблема бар. Осы ретте бұл жоба осы жұмыс берушілерді, осы жоғарғы жастағы азаматтарды, зейнеткерлік жасына жақындаған азаматтарды жұмысқа қабылдауға ынталандырады деп сенеміз. Күміс жас жобасына зейнетке шығуына 2 жыл қалған ресми жұмыссыздар тізімінде тұрған егде азаматтар қатысады. Бағдарлама шарты бойынша жұмыс беруші оны 1 жылға қызметке алуы тиіс. Осы уақыт ішінде жалақысының жартысын мемлекет төлеп отырады. Тек субсидия мөлшері 91.890 теңгеден аспайды. Тағы бір талап, зейнеті таяп қалған азаматтарға ауыр жұмыс ұсынуға болмайды. Одан қалды жаңағы 12 ай ішінде оларды штатқа алуға да тыйым салынған. Осы ең бірінші 12 ай мерзімде, субсидияланатын мерзімнің ішінде жұмыс берушілер өздеріндегі бар бос жұмыс орындары, вакансияларды пайдалануға болмайды. Яғни бұл қосымша жаңадан ашылған уақытша жұмыс орны болады. Осы 12 ай жаңағы мемлекет тарапынан жалақысының бөлігі субсидияланатын мерзім өткеннен кейін жұмыс беруші осы азаматты өзінің жаңағы кәсіпорнына, мекемесіне тұрақты жұмысқа алуға міндетті. Қысқасы, бағдарлама қатысушысы құрметті еңбек демалысына шыққанға дейін жұмыс істейді, алайда уақытша жұмыс орнын ашу, штаттан тыс адамға жалақының жартысын төлеу, бұл кез келген жұмыс беруші үшін қосымша шығын екені белгілі, сондықтан сала өкілдері бастама егде жастағыларға еңбек нарығындағы сұранысты аса арттыра қоймайма деген пайым айтуда. Біз жұмысқа орналастыру бойынша бюро басшысымен тілдестік, оның сөзінше күтуші, бала бағушы сияқты жеңіл жұмыстың өзіне көбі жастарға басымдық береді екен. Біз қызметкерлерді жұмыс берушінің талабы бойынша іздейміз. Дені жасы 45-тен жоғары болмасын дейді. Неге десек, егде жастағылар тез шаршайды. Оларды үйрету де, қатаң талап қою да қиын деп айтады. Сондықтан зейнеткерлігі таяп қалған адамдарға қай салаларда жұмыс табуға болатын қатаң зерделеу керек. Өйткені мемлекет жалақының 100%-ын субсидиялаймыз десе де, көбі оларды жұмысқа алуға келіспейтін сияқты. Сондықтан еңбек министрлігінің бұл бастамасы қаншалықты тиімді болары белгісіз. Билік бағдарламаның көмегімен жылына 5 мың адамды еңбекпен қамтимыз деп оқталып отырып, тек жалақының жартысын бір жыл бойы субсидиялауға бюджеттен қанша ақша бөлінетіні жарияланбады. Бірі белгілісі, бағдарлама осы аптаның соңында іске қосылмақ. Әсел? Рахмет, Саят.